Досыңыздың кім екенін айтсаңыз, сіздің кім екеніңізді айтып берем. Мұратыңа жеткенше, дос пен дұшпанға сыр берме. Өзіне дос іздемейтін адам, өзіне өзі дұшпан. Сізді тек жоғарға қарай жетелейтін жандармен дос болыңыз. Себебі төменге тартқысы келетін адамдар толып жатыр. Сіздің қателеріңізді көрсететін дұшпаныңыз, оларды жасыратын досыңыздан әлде қайда артық. Егер тағдыр адамға ерекше қолдау көрсетсе, және оған әлемдегі ең үлкен бақыт сыйлағысы келсе, ол оған адал достар береді. Досың сені сынауға құмар адамдар қатарында жоқ. Мың досты көп демегейсің, бір дұшпанды аз демегейсің. Ақылды өзі үшін көңілді, және ыңғайлы дос таңдайды. Ең жақсы дос – ана. Ол ешқашан жамандық тілемейді. Кім-кімді дос тұтса, соған пейілін білдіріп қойсын. Досыңды соншалықты құлай сүйме. Күндердің күнінде дұшпаның боп шығуы мүмкін. Дұшпаның мен де қатты жауласпа. Күндердің күнінде досың айналуы мүмкін. Жаман дос көлеңке. Басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың. Басыңды күн шалса, қашып құтыла алмайсың. Айна менің ең жақын досым. Өйткені мен жылаған кезде ол ешқашан күлмейді. Дос үшін өлу қиын емес. Ол үшін өлуге тұрарлық дос табу қиын. Күн жаманы тынады жауын болып, дос жаманы тынады жауын болып. Күле сәлем бергеннің бәрі дос емес. Күңірене сын айтқанның бәрі жау емес. Достық асықпай өсетін өсімдік секілді. Ол пісіп жетілу үшін талай сыннан өту керек. Күншілдерді тұйыққа тіреу үшін көшеге балдақпен шығуға жет секілді. Достарымыз бен қастарымыздағы қандай да бір адамгершілікті тек біздің дәрменсіз күйіміз ғана оятпақ. Досың мін деп жүріп, дұшпандығын оздырар, жамандар болады. Достық өмір үшін ең қажетті нәрсе. Өйткені ешкім ешқашанда барлық басқа игілікке ие бола тұрса да, дос жарансыз өмірді қаламақ емес. Достарыңмен қатынаста тек олардың қолынан келетін іс істеуге кеңес бер. Оларды жақсылыққа жетеле. Әдептілікті бұзба, бірақ нәтижеге жетуге үміт жоқ. Өзіміз қандай қарым-қатынасты қаласақ, достарымызға да дәл сондай қарым-қатынаста болайық. Есіңізден шығармаңыз. Қиындыққа төтеп берген достық ең жақсы қарым-қатынас саналады. Нағыз шынайы достар алмас сияқты. Аса қымбат, әрі сирек кездеседі. Жалған достар күзгі жапырақ тәрізді. Аяқтың астында. Маған достық та, шындық та қымбат. Дегенмен, әр қашан шындықты бірінші орынға қоям. Ақымақпен достық құрып, жетіспейсің. Дананың берген уын қабылда. Ақымақтың қолынан алтын алма. Әр дайым достықты да, қастықты да сезіну керек. Керісінше, біріншісі қауіпті болып, екіншісі өршуі мүмкін. Ертең не болатынын ешкім білмейді. Достыққа дұшпандық қылған адам оңбас. Мен ең сәтті іскерлік байланыстар сенімге, өзара түсіністікке және адалдыққа негізделгеніне сенімдімін. Оларсыз жақын достық мүмкін емес. Кіммен жүргеніңе, кіммен дос болғаныңа мұқият бол. Өйткені бұлбұл гүлге, қарға қоқысқа жетелейді. Егер біз ақыл ойымызды тыңдар болсақ,
онда бізде ешқашан махаббат болмас еді. Ешқашан достық та болмас еді. Егер махаббат жайлы оның әдеттегі көріністеріне қарап пікір айтар болсақ, оның достықтан көрі дұшпандыққа көп ұқсас екенін көререк. Данышпан патша шын достар қандас туыстарға жақын болады деген. Дегенмен сіз өзіңіз нағыз дос болуыңыз керек. Бұл бізден күш жігерді қажет етеді. Тұрақтылық болмаса, достықтың да, махаббаттың да құны жоқ. Қанмен бекітілген достықты жаннан безген жаман бұзады. Байлықтан артық достық бар. Достықтан артық байлық жоқ. Жүргендер көп, достық атын малданып, қалмағайсың, сен де бірде алданып. Қымбатты тыңдарман, дос тақырыбындағы нақыл сөздердің жиынтығы осымен тәмәм. Егер ұнап жатса, көңілдеріңізден шығып жатса, пікірлеріңізді қалдырып, лайктарыңызды басып, достарыңызға жіберіп қойуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Айдана Өміржанқызы.